жамбыл жеріне грекияның ежелгі олимпия қаласының мэрі Георгия пулос георгиос бастаған делегация келді олар облыс басшысы нұржан нұржігітовпен кездесіп түрлі салалардағы ек жақтан тұмақтастықтан нығайту жайын талқылады кәрі құрлықтан келген қонақтар көне тараздың тарихи мәдени аралады тілші жалғастырады Тарас қаласы мен грекияның олимпия қаласы ұқсас екеуі де тарихқа бай ежелгі қала мұнда туризмді дамытуға еш кедергі жоқ облыс басшысы нұржан молдиярұлы грек делегаттарына өнеркәсіпті дамытуға және баламалы энергия көздерін жетілдіруде Қоқысы қайта өндеуде бірлесіп жұмыс жасауға дайын екендігін жеткізді біз екі ел арасында ынтымақтастықты дамытуға дайынбыз тараз қаласы өте көне қалалардың бірі мұнда өткен тарихтан сыр шертетін көне жәдігерлер мен ежелгі нысандар өте көп сондықтан бізде бірлесіп туризмді дамытуға мол мүмкіндік бар сіздердің ел олимпиада отаны болғандықтан спорт жақсы дамыған алдағы уақытта біз жастарымызды грек еліне спорттан тәжірибе алмасуға жіберуге мүмкіндік қарастырудамыз сондай ақ жақты кездесуде ынтымақтастықты нығайту инвестиция тарту жайы сөз болды гуманитарлық салылар да шет қалмады тараптар алдағы уақытта жастардың екі жоғары оқу орындарына еш кедергісіз білім алуға мүмкіндік жасау жағдайын қарастыратындығын айтты мен бүгін қазақстанға келгеніме өте қуаныштымын екі ай бұрын сіздердің ел туралы біраз мағлұмат білдім қазақ елі өте қонақжай екен сіздер болашаққа үлкен сеніммен қадам басудасыздар біздің мұнда келгендегі мақсатымыз екі елдің достығын нығайту сіздермен бірлесіп жұмыс жасау сіздерде баламалы энергия көзі көп мәселен күннен электр қуатын өндіруге болады сондай ақ қоқысты қайта өңдеуге мол мүмкіндік бар келіссеңіздер алдағы уақытта осы жобаларды бірлесіп жүзеге асырайық бұдан соң қонақтар достық үйінде бас қосты ұлттық өнерді тамашалап осындағы өзге ұлттардың ауызбіршілігін көрді қазақ қалқы дархандығын көрсетіп олимпия қаласының мэріне ұлттық шапан жауып естелік сыйлықтар абыстады. грек делегаттары ежелгі тарас тарихи мәдени кешенін аралап көрді қазақ халқының бай мұрасымен танысып алған әсерімен бөлісті гүлзат тілеуғабыл саржан айқын ақпарат